Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Каналыма лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп отырыңыздар. Өзіңізді танитын тест. Жауаптарыңызды ұмытып қалмас үшін қағазға жазып отырыңыз. Сұрақтар беріледі. Көп ойланбай тез жауап бер. Ең дұрыс жауап сұрақты оқығанда ойыңа алғаш келген жауап. Бірінші. Көз алдыңа келесі 5 жануарды елестет. Оларды өзіңнің қалауың бойынша рет-ретімен орналастыр. Екінші. Көз алдыңа елестет және сипатта. Ит қандай, мысық қандай, тышқан қандай, кофе қандай, теңіз қандай. Үшінші. Сен үшін ең маңызды 5 жақын адамды ойла. Әр адамға төменде берілген түстерден бір түс таңда. Бір түс, бір адам. Енді жауаптары. Бірінші сұрақтың жауабы сіздің приоритет теріңіз және оларды қандай ретпен қойдыңыз, өмірде де олардың орны сол жер. Сиыр, мансап, жұмыс. Жолбарыс, өз-өзіңді бағалауың. Қозы, махаббат. Жылқы, отбасы. Торай, ақша. Екінші сұрақтың жауабы сіздің өмірге деген бейсаналы қарым-қатынасыңыз. Итті сипаттағаныңыз, өзіңізді сипаттағаныңыз, мысықты сипаттағаныңыз, екінші жартыңызды қабылдауыңыз, тышқанды сипаттағаныңыз, жауларыңызды қалай көретініңіз, кофені сипаттағаныңыз, төсек қатынасына қарым-қатынасыңыз, теңізді сипаттағаныңыз, өз өміріңізді солай көресіз. Үшінші, түстер сіз үшін маңызды адамдарды сипаттаушы. Сары, сіз ол адамды ешқашан ұмыта алмайсыз, өміріңізге қатты әсер ететін адам. Қызғылт, сіздің нағыз жанашыр досыңыз. Қызыл, сіз ол адамды шын жақсы көресіз. Ақ, ол адаммен рухыңыз не жаныңыз бір. Жасыл, ол адам жайлы естеліктер өмір бойы есіңізде қалады. Әсерлеріңізбен комментарийде бөлісе кетіңіз. Тағы да психологиялық тесттер мен ақпараттар алғыңыз келсе, менің каналыма тіркеліп қойыңыз.